Ё-моё, ана ауылға да әрең жеттік қой, ёптігдік. Так, е, мынау чё за әдемі ауыл екен да, достар. Так, міне, біздің гаражымыз мына жақта тұр. Мына машинамызды қоя салайық. Так, осы жерге қоя саламыз ба или газ кіргізіп қоятын шығармыз, достар? Так, бұл машина, короче айтқанда, в общем, үйректің еті, мінекей, сондайлар тасимын. Короче, өзіме әдемі, ыңғайлы жұмыс істесем де болады. В общем, осы жерде тұра берсін машина. Так, айтпақшы, мен көрермендермен амандасып кетейін. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Нерби. Иә, достар, бүгінгі видеода, короче, бізде бүгінгі видео, яғни мен осындай ауылға көшіп келген болатынмын. Мінекей, менің үйім. Иә, достар, в общем, осындай ауыл, короче, әдемі екен да, табиғат екен де күшті екен. Так, мына үйлер де әдемі екен да, достар. Так, в общем, сондай тема, короче, осындай ауылға көшіп келдік. Бісміллә, үйге кірейік. То, достар, міне, мына жақта заттар алып келген болатынбыз. Шкафты кіргізу керек қазір, соңғы мебель десем болады. В общем, мінекей, біздің кухнямыз. Так, мынау, короче, отыратын, короче, телевизор көретін бөлме ғой, короче айтқанда. Мына жақта гүлдер бар. Вот, телевизор көресің, отырасың. Ішінде пульт бар тұғын, достар, оны пультті алмай ақ қояйық. Так, мына жер компьютер шұқылайтын жер. Короче, глобус бар, анау мынау заттарды іздейсің бұл жерден. Wi-Fi бар, мынандай лампа бар. Так, бұл шығып кете салайық. Жоқ, бұл жерден, бұл жерге кірмейміз. Так, достар, мына жақта бізде душевой десем де болады. Иә, в общем, душевой, мінекей, мына жерде душқа түсесің. Ну, бұл су ақпай тұр, достар. Мына жақпен труба жүргізіп, кішкене не істеп алу керек, суды жөндету керек. Так, мынау унитаз бізде. В общем, отырасың, отырасың. Мына жақта жалюзи бар, достар. Так, жауып қоя саласың, все. В общем, сондай сондай нелер, короче. Так, шығып кете салайық, достар, бұл жақтан да. Так, мына шкафты осы жерге қоя саламыз ғой, достар. Так, өйстіп, өйстіп, потом өйстіп, все, әдемі болды, достар. Так, екінші этаж, достар, бұл менің бөлмем, яғни жататын, тұратын, компьютер шұқылайтын, ойнайтын бөлмем. Мына жақта шкафтар. Так, мынау лампалар, түнде ұйықтаған кезде. Так, мына жерде компьютер бар, вот, принтер, микрофон бар. Так, осының несі бар? Мына жерде кресло бар. В общем, отырасың да, вот, компьютер шұқылай бересің, Контр ойнайсың, Майнкрафт ойнайсың, кайф, в общем айтқанда. Так, мына жерде, в общем, менің камерам бар, видео түсіретін. Так, мінекей, әлі не, бет жабық тұр бұның әлі. В общем, мына жерде телевизор бар менің бөлмемде де, диванда. В общем, осы жерде отырасың да, көре бересің. Так, мына жер кітап оқисың, түнде бүйтіп тұрған кезде бір проект сызып отырасың, сондай сондай, короче. Так, бұл жердің, бұл, яғни мен ұйқыдан тұрған кезде, азанда тұрасың ұйқыдан, потом далаға қарасаң, мінекей, әдемі, иә, достар. Ал бұл бөлмеден шыға салайық енді бұл жаққа. Достар, осы жақта бір адамдар бар шығар, может, көршілермен танысып қайтайық, үйде жүре бермей. Так, шығайық. Вау, табиғат дейтін әдемі болып тұр. Мынау үйдің гаражы ау деймін, по идее. Бұл үйде адам тұра ма өзі? Гараждың несін ашып көрейік. Так, достар, ешкім жоқ. Ал мына үйіне кіріп көрейік кәдімгі. Достар, әлі енді салынып жатқан үйлер дейтін де. Так, мына үйде сондай сияқты. Бүйтіп сыртынан көре салайық. Сондай екен, достар. Так, в общем, достар, мына үй не екен? Осы үйді білмедім. Так, что бір біреу бар сияқты да мына үйде. Картина ілініп тұр ғой. Так, жайлап барып, достар, бақылап қайтайық. Кухнясы бар екен. Екінші этажында ештеңе жоқ. Так, үшінші этажда да ешкім жоқ. Білмедім енді бұл үйді. Жоқ, мына жақта не бар екен? Мә, достар, кеш батып жатыр уж. Қараңдаршы, кеш әдемі көрінеді, достар. Так, вау, мына жер өте дәу екен да, үй салуға, бір дәу үй салуға. Может, бұл жерден де бір біреу не істеп қойған шығар, алып қойған шығар да, сатып алып қойған шығар, по идее. Так, достар, в общем, бұл ауыл өте керемет екен. Так, мына жақта, вау, достар, мынау магазин екен. Так, мына жер неғып бос қалған дейтін да. Бұл бір бутик ашып па, осы жерге қоя салу керек екен да. Ну, магазин әдемі екен да. Қарасаңыздаршы, достар, ішіндегілердің бәрі. Вау, дүрбімді ала салғаным жақсы болған, достар. Так, мына жақ что за не? Бұл мына жақта да бір жол тұр ғой. Так, осы жақпен барып көре салайық. О, үй, мынау кім, не, достар? Так, ішін көрейік үйдің. Есік ашық па? Жоқ, жабық екен, достар, құлыптап кетіпті. Вау, кухнясы анау. Мына жерде тамақ жеп отқан ғой. Опа, ет тұр тарелкада. Мына жақта телевизор көреді екен. В общем, мынау бір какой-то бір атаның ба үйі болды ғой, достар, иә, по идее, сондай ау. Мына жақта, мына жақта терезе бар екен. Вау, мынау что за әскери форма сияқты ғой. Так, мынау, в общем, достар, мынау атаның үйі екен да. Мынау не? Так, бұл, достар, қорасы ау деймін. Мынау ештеңе, бұл қарамай ақ қояйық анда, слишком біз ұры деп ойлап қалып жүрсе. Так, в общем, ауыл өте керемет әдемі. Қатты дәу деп те айта алмайсың, кішігірім керемет. Достар, біз үйде, яғни продукты жоқ еді да, жаңағыдай продукт ала салайық енді осы жаққа барып. Так, ал жақсы, әпше, рахмет. Жұмысыңыз алға баса берсін, жүре берсін, сау болыңыз. Так, достар, міне, керекті продуктыларды алдық. Енді үйге қайтайық. Так, бұл заттардың бәрін, достар, неге, холодильникке сала салайық. Так, холодильникке енді мынау алма, потом мынаны салсақ, мынаны тұра берсін енді. Так, бұл жаққа енді еттерді салайық, достар, холодильникке. Мына жаққа балықтар, мына жаққа тауық сала салайық. Все, достар. Так, бүгінгі видео, короче, достар, көшіп келу болды. Сондай, сондай, короче. Ал, достар, сіздерге видео ұнады деген ойдамын. Ал сіздермен бірге болған мен, Нерби. Арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Иә, алдағы бөлімде күтіңіздер. Короче айтқанда, алдағы бөлімде де өте керемет видеолар болады деген ойдамын. Ал, достар, көп сөйлемей, сіздермен де қоштасайық. Ал сіздермен бірге болған мен, Нерби. Сау болыңдар.